с тобының елуінші есебінде бізде үш шыбын және екі өрмекшіде отыз төрт аяқ бар екі шыбын және екі өрмекшіде жиырма сегіз аяқ бар шыбында неше аяқ бар өрмекшіде неше аяқ бар дейді енді мінекей біз жазып қойдық үш шыбын қосылған екі өрмекшіде бұл аяқтарының саны яғни сонда отыз төрт аяқ шыққан ал екі шыбын мен екі өрмекшеде жиырма сегіз шыққан байқап қарасақ айырмашылық бұларда бізде үш шыбын мұнда жазылған ал мында екі шыбын Яғни жоғарғы жағында 1 шыбынға артық. Ал 2 өрмекшіде және 2 өрмекшіде дегеніз 2 өінде де бар. Сонда айырмашылық 1 ғана шыбында болған болса, демек бізде 34-тен 28-ді азайтатын болсақ, 1 шыбында неше аяқ бар екенін анықтаймыз. 1 шыбын, тең болады 34 -тен 28. 34-тен 28-ді азайтатын болсақ, бізде 6 деген сан шығады. Демек бір шибында 6 аяқ бар екен. Енді бізде өрмекшідегі аяқтар санын табуымыз керек. Осы 6 мәнін біз мұндағы 2-нің қасына көбейтеміз. Сонда 2 шыбынның аяқтар саны жазылады ол жерге. Сонда 2 көбейтілген 6 қосылған 2 өрмекшіде 2 өрмекші аяқтары бізде 28-ді беру керек. Сонда 12 қосылған 2 өрмекшіде Яғни 2 өрмекшінің аяқтарының санына бізде 12-ні қосатын болсақ, бізде 28 шығу керек. Сонда 2 өрмекшінің аяқтар саны 12-ге, 2 өрмекшінің аяқтар саны болсаң, бізде 28 шығады болса, яғни 28-ден 12-ні азайта саламыз, сонда 16 деген жауап шығады. Егер 2 өрмекшіде 16 аяқ болатын болса, 1 өрмекшіде бізде 16-ны 2-ге бөлеміз, сонда 8 аяқ шығады. Мінекі енді қарасақ, бізде бір шыбынның қанша аяғы бар екенін анықтадық және өрмекшінің аяқтары қанша екенін анықтадық шыбында 6 аяқ бар ал өрмекшіде 8 аяқ бар